терезеңізден күн күлімдесе, үт келгені, үтпен бірге лесіп, құт жүреді. Демек, табиғаттың өзі алдымызға ас қойды. Ал мұндайда екі қолды бос қоймай, еңбек еткеннің ғана еңсесі биік болмай ма? Армысыздар, күрмеуі қиын, күрделі мәселелер біздің назарда. Алдымен бүгінгі айтылар әңгімеден әлқисса. Құдайы қонақ құт, бірақ бизнес үшін емес. Ондай фактілер 2017 жылы 607 фактісі болған, 2016 жылы 641 фактісі болған. Бүгінгінің келіні, тілі әлде жібі ұзын. Ата енінен де, тіпті жолдасынан да, және абысындарынан да үйреніп жатқан тәрбиелерім өте көп. Халқымыз құдай қонақ келсе, құт келді дейтіне. Бірақ бүгінгі нарықтық заманда құт әкелетін қонақ аз. Сондықтан көп болмаса дегенді көңіл қалап тұрады. Оны енді мойындау керек. Ал кәсіпкерлер үшін құдайы қонақ дегенін кәдімгі жұт болды. Дегенмен қазіргі жағдай тәубағыларлық. Бұқараның тұрмысын қиындатып, бизнеске заңсыз шүйліккендер қатаң жазаланады. Елбасы көлеңкелі кәсіпті балталап, қалтарыстағы капиталды ел экономикасына құюды тапсырғаны белгілі. Нәтижесінде бақылаушы орган тек санитариялық-эпидемиологиялық қадағалау саласында 11 мыңнан астам талапты қажетсіз деп күшін жойды. Ал өрт қауіпсіздігі бойынша 72% қысқартылды. Бірақ әлі де тоқмейілсуге ерте. Кедергілер жоқ емес, бар. Ендеше цифрлық Қазақстан бағдарламасы арқылы бизнесті алақанын ысқылағандардан қорғауға болады ма? Жағымды жаңалық кәдеңізге жарап қалар. Қараңыз. Елімізде бизнесті 61 мемлекеттік орган тексереді. Әр мекеменің кәсіпке қояр талап тілегі бар. Сол тізімдегі талаптың бәрі бірдей маңызды ма деген сауалды Бас прокуратура мен Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы бірге таразылапты. Нәтижесінде СЕС-тің талабы 11500-ден 1700-ге дейін қысқарды. Ал өрт қауіпсіздігі 3122-ден 897-ге түскен. 2010 жылы ай сайын 30 мыңға жуық кәсіпкер тексерілсе, 2017 жылы бұл көрсеткіш 6 мыңға дейін қысқарған. Егер кәсіпкер жоғары тәуекел дәрежесіне жатқызылса, онда жылына бір рет міндетті түрде тексеріледі. Сондай-ақ кәсіпкерлер тәуелсіз аудит жалдау арқылы өздерінің қызметін тексеріп, тиісті сертификаттар алуына болады. Бұл тексеруден белгілі бір кезеңге дейін босатады. Егер қолыңызда тиісті құжат болса, өрт сөндірушілер 3 жылға дейін маңайламайды. Республика бойынша Алматы, Қарағанды, Шығыс Қазақстан облыстарында тексеріс көп. Тексерушілердің көш басында СЕС төтенше жағдайлар департаменті салық сайып қырандары тұр. Түрлі желеумен шамас жеткенше шүйлігіп, көзін сүзетіндер тым еркінсіп кетпеу үшін әр тексеруді қадағалаушы органда тіркеу міндеттелген. Кәсіпкерлік субъектілерін заңсыз тексеру фактілерін жолын кесу бірден бір құралы болып, осы тексерулерді тіркеу барысында алдын алу. Яғни ол тексеруді тіркеуден бас тарту. Ондай фактілер 2017 жылы 607 фактісі болған, 2016 жылы 641 фактісі болған. Ұлттық экономика министрлігі мен Атамекен палатасы жоспардан тыс тексерулерді қысқартуды көздейтін заң жобасын әзірледі. Бұл құжат қазір мәжіліс қарауында. Кәсіпкерлерге қызмет көрсету орталығы 27. Ол барлық облыс орталықтарымен үлкен қалаларда ашылған. Осы жерлерде біз қаржылаймыз көмек көрсетуді қолға алып жатырмыз мемлекет тарапынан. Жол картасы 2020 деген бағдарламаның аясында. Ол картада жазылғандай 8 қызмет бойынша кез келген кәсіпкер келіп ол жерден қызмет ала алады. Осының аясында қазір енді барлық жерде цифрлық Қазақстан деп жатырмыз. Цифрландыру Қазақстанның аясында біз қазір оны сол қызмет көрсету орталықтарында өзіне өзі қызмет көрсету алаңдарын ашақ деген жоспардамыз. Елімізде қамқор мобильді қосымшасы іске қосылды. Тексеру тағайындалған жағдайда кәсіпкердің ұялы телефонына құжат нөмірі уақытына қатысты ақпарат түседі. Егер тексерушілер заңсыз әрекетке барса, кәсіпкер дәл осы қосымша арқылы шағымдана алады.
бұрын мобильді топқа звондайды, олар қашып кетуі мүмкін, басқа болуы мүмкін. Қазір мысалға ол келген кезде мобильді қосымшадан бірден жаңа тексеруді тіркеу туралы номерін қарап, бірден оны қосымшаға енгізіп, ол тексеру бар ма, расында тіркелген ба, ол тексеру қандай адамдар келеді, қандай тұлғалар қатыстырылу керек, және оны тексерудің мерзімі бірден анықтап алады, қандай мәселе бойынша келіп тұр. Мысалға бір мәселемен келіп, басқа мәселені тексерудің жолын кесу ғой. Осылайша мемлекет бизнес үшін бар жағдайды жасап жатыр. Тексерулер азайып, жеңілдік көбейді. Бірақ бұл басқа шық дегенді білдірмейді. Кәсіпкерлер тарапынан да адалдық талап етіледі. Бизнес дегеннен ойға оралып тұр. Осыдан 1-2 жыл ілгеріде қытайлық тұрғын келін іздеп ғаламторда жарнама жариялаған. Келінге қойған талабы күшті. Ол біріншіден жақсы жар, ал екіншіден жанұялық кәсіпті басқаралатын қабілетке ие болу керек. Әрине, көпті қызықтырады. Бірақ қалағандарын тапты ма, таппады ма, оны енді білмедім. Ал былтыр Алматыда 1 сағатқа жалға берілетін келіндер қызметі пайда болған. Олар қазақтың ұлттық дәстүрі бойынша қонақ күтуге және түрлі мерекелерді ұйымдастыруға көмектеседі. Мансап қоған қыз-келіншектер үшін таптырмас қызмет. Тағы да Алматыда Жазира есімді 4 баланың анасы интернет арқылы керемет келін болуды үйрететін жоба ашты. Жастарға онлайн түрде кеңес береді. 2 жылға жуық Супер келін кейзет деген инстаграмда проект жүргізіп отырмын. Ол проекттің мақсаты қазіргі кездегі келіндерге өз уақытын дұрыс үнемдеп, дұрыс пайдаланып, үй жинау деген сияқты. Дұрыс шаруасын атқару мақсатында жүргізіп отырмын. Реті келіп тұрған соң келіндер жайлы кеңірек айта кетсек. Бұл буын берісі отбасының, арысы ұлттың ұйтқысы. Анықтама ретінде айтқанда. Ал шын мәнінде осы талаптан олар шығалды ма? Жалпы бүгінгінің келіндері қандай болу керек? Кейін отыратын әлде көтерілуге бейім отыратын? Тілшіміз Ақбөпе Тәңірберген айтады. Қазақта келінің аяғынан деген тіркес атам заманнан бар. Жас келін түсісімен енесі бар шаруасын сеніп тапсырған, білгенін үйреткен. Келінді 15 жасынан 14 жасында айттырған. Ол тіпті жап-жас уыздай кезінде түскен келіндер болған. Енесіне ол бала сияқты. Жаңа тәрбиелеп, үйретіп, жаңа өзінің қызындай көрген ғой. Тіпті кедейдің кедейінің өзі жаңа келін түсірген кезде жаңағыдай оңаша жаппа деп атайды, кішкентай отау тігіп қойған, жастар бөлек отырсын деп. Соның өзі де бір керемет бір мәдениет пеген, қарап отырсам қазақтың бір тазалығы. Енесінің ықпалынан келін шықпаған. Келін төргі озбайды, үлкеннің алдын кес-кестемейді. Қайындармен ата-енесінің атына атамайтын табу дейтіндерім бар. Осының барлығын ұстанып, көптің көңіліне қарап, ақылын таныта білген келіншек қана сыйлы бәйбішек айналған. Келін ол таңертең ерте тұрып, үлкен үйдің түндігін ашып, ол үйдің отынын жағып, сондай ақ келген қонақтарды күтіп, тірлігін жасаса, кешке қарай өз отау үйінде емін-еркін жүре алады. Сондай ақ келіндердің ең бірінші міндеті деп білем, ол сол әулеттің тамырын тереңге жаю, сондай ақ салихалы ұрпақ тәрбиелеу. Осындай текті халықтың 21-ші ғасырда тұрып жатқан заманауи келіндері өздеріне қарата айтылған тыйымдармен міндеттерін қаншалықты ұстанып жүр. Қазақ келін сабырлы болу, инабатты болу керек. Атамның атын айтуға болмайды келіндерге. Атамның Шалабай. Ұрыспаймын. Мен одан да үндемей, солай жинемін. Үйге келгенде күліп қарсы алу, мысалы жылы шыраймен. Келін сондай болу керек. Қазақ келін өте инабатты болу керек. Күнделікті тіршілігін өмір сүріп жүре берсе, оған ешқандай нәрсеге тыйым салынбайды.
Бүгінгі келін ертенгене Маржанның Әбілтаевтар әулетіне түскені 3 жыл. 22 жастағы келіншек әулетке екінші рет немере сыйлағалы жүр. Жас болса да баласына қарап, ас үйдің шаруасын ұршықша иереді. Ол пісірген бауырсақты тіпті енесінің өзі сүйсініп жейді. 20-ға жоқ немере қайындары 3 қайнағасымен сонша абысындар бар. Маржан оның барлығының да көңілін тапқан білмегендерін сүйікті анасы Роза апа үйретеді. Біліп келдім деп айта алмаймын барлығын. Үйренгенім де болды. Және ата енемнен де, тіпті жолдасымнан да, және абысындарымнан да мен үйреніп жатқан тәрбиелерім өте көп. Келін болып түскен кезде бір рет бауырсақты күйдіріп алып, сол есіме түсіп тұр қазір. Сол күйдіріп алып, кішкене ұялып, соған сол күн есіме түсіп кетті жаңа. Қызықты оқиғалар өте көп әрине. Таңертең тұрғанда күнделікті тіршілік, барлық қыз келіншектің жасайтын тіршілігі, ол ешқандай өзгерісі жоқ. Шай дайындау, тамақ әзірлеу, кішкентайым бар. Роза апа Қазақстанның әр өңірінен келін түсірген тәжірибелі ене, барлығы да сәлем салады. Келіндері отбасының өзге мүшелерін дастархан басына отырғызып барып, өздері соңынан жайғасады. Шайды де баппен қояды. Сөйтсек, барлық немере мен бала шағаны бір шаңырақ астына жиып, берекелі дастарханда бас қосудың құпиясы осында жатыр екен. Енді әр үйдің бойжеткен, әр үйден тәрбие алған қыздар ғой. Енді біздің босаға, бөттен босаға, өздері осы қалаулары болып, өздері бірін-бірі қалап, менің ұлдарыма жар болып келген соң, менің енді ұлдарым жақсы болып, жарғы болып келгенмен кейін мен қалай оларды неғылам, бөлемін. Келіндеріме мен кел бірден сен сәлем салыңдар, сендер бейтіңдер деген жоқ, өздері жаңағы келгенмен кейін. Бастарына орамал салып, таңертең бізге таңертең тұрып сәлем салады. Бізде жас болдық, біздің де жоры жолдастарымыз болды. Солардың ішінде біреу күйеуін жамандаса, енесін жамандаған адаммен мен араласпауға тырысам. Қазір келін мен ене арасындағы қатынасты күлкіге айналдырған арзан комедиялар көбейіп кетті. Дулат Исабековтің «Гауһар тас» дейтін туындысы бар. Салтанат пен енесінің арасындағы жарасымды сыйластық сүйсіндіреді. Маралы екен екі ай көзін жаққан ашамдай. Абайдың шешесінің келіндерімен арадағы диалогын оқыған шығарсыз. Міне келін мен ене арасындағы қарым-қатынастың үздік үлгісі қазақ тарихында жатыр. Ол қасиеттен айырылмаған нәзік жандылар бүгінгі қоғамда көп. Ал жаман келін келсаптың кебін киіп жүргендердің әңгімесі басқа. Біз әлеуметтік тұрмыстық келеңсіздіктерді барынша назарда ұстаймыз. Ол үшін әрине өз көмегіңіз қажет. Қолыңыздағы смартфон арқылы оқиға орнынан шағын репортаж жазып жіберуіңізге болады. Ал біз оны ары қарай зерттеп таразылаймыз. Егер тұрмысыңызға селкеу түсірген, кедергі келтірген, шектен шыққан әлеуметтік мәселелер болса, 8-707-403-2424 нөміріне хабарласыңыз. Барамыз, зерттейміз, анығына жетеміз. Сізді мазалаған кез келген мәселе біздің назарда.